Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті мұсылмандар, біз өткен жұмада сабағымызды бастаған болатынбыз. Иншалла, Алла нәсіп етсе, тафсир сабағын Саффат ат-Тафасир кітабынан Сабунидің кітабы, Сабуни деген ғалым жазған. Бұл кітапты мен өткенде қысқаша түсіндіріп кеттім. Бұл кітап жөнінде бүгін біз Алла қаласа Бақара сүресінің тафсирін бастаймыз. Иншалла. Бұл сүренің тұтастай Мәдинада түскеніне қатысты бір ауыздан бекітілген келісім бар. Мәдинада алғаш түскен сүрелердің бірі 286 аяттан тұрады. Құрандағы ең үлкен сүре. Қасиетті кітап, Алланың кітабындағы ең үлкен сүре. Аллаға шүкір, мінекей Алланың берген бізге сыйы. Әуелі Алла, екінші осы егемендіктің арқасында көп бізге Алла үлкен сыйлар берді. Соның бірі осындай сабақтарды өткізу. Мешітте әртүрлі пәндерден, тафсирден, ақидадан, фиқтан, Құраннан дәрістер жүріп жатыр. Бұл Алланың берген үлкен сыйы. Аллаға шүкір дейміз. Дәріс оқу, дәріс тыңдау, бұл Алла Тағаланың берген баршамызға үлкен сыйы. Алла осы дәріс оқитындардан, дәріс тыңдаушылардан қылған үшін біз Аллаға шүкіршілік етеміз. Ал енді Бақара сүресіне келетін болсақ, Құрандағы ең үлкен сүрені айттық. Бұл сүре Мәдинада түскен басқа сүрелер тәрізді шариғат жағы басым сүрелердің бірі. Бұл сүреде шариғат жағы басым айтылған. Мәдинада түскен сүрелер әдетте мұсылмандардың қоғамдық қажеттіліктеріне қатысты ұстанымдар мен құқықтық негіздерді қамтиды. Қараңызшы, Құран, соның ішінде Бақара сүресі, біздің күнделікті өмірге көп қажетті айтылған сөздердің көптігі қамтылғандығын біз осы сипаттамадан түсінеміз. Бұл қасиетті сүре, қараңыз, бұда не айтылады? Сенім, ғибадат, қарым-қатынас, көркем мінез, үйлену, талақ, иддат және соған ұқсас шариғаттық үкімдердің басым көпшілігін қамтиды. Қараңыз, осы жерде мінекей көркем мінез. Біздің мінезіміз қандай болу керек, қарым-қатынасымыз қандай болу керек, ғибадатымыз қалай болу керек, сенім мәселесі айтылады, үйлену мәселесі айтылады. Біз үйлену, қалай үйленуіміз керек, кімге үйленуіміз керек, және талақ мәселесі айтылады. Осында мінекей өмірдегі сізден бізге қажетті дүниелер осы сүреде айтылады екен. Сүренің алғашқы аяттары бақыттылар мен бақытсыздарды салыстыру үшін момын мен кәпір және мұнафықтың сипаттары жайлы сөз етеді. Бақара сүресінің алғашқы аяттарында мұсылман жөнінде, кәфірлер жөнінде айтатындары бар. Оны иншалла біз сүреге түскенде тоқталып кетеміз. Иманның, кәпірдің және мұнафықтықтың ақиқатын айқындайды. Қараңызшы, мұсылман бар, кәпір бар, мұнафық бар. Бұлар кімдер екендігін айқындайды дейді осы сүреде. Иншалла біз дәрістерімізде осыларға тоқтап кететін боламыз. Сосын адамның алғашқы жаратылсын, адам атаны қиссасы арқылы баяндап, Алланың адам баласына деген шарапатына куәлік еткен қызықты оқиғаларды әңгімелейді осы сүреде. Адам ата қалай жаралды, адам атаны Алла Тағала қай жерде қалай жаратты, қалай сынады осы сүреде ол баяндалады. Иншалла бұны біз құда қаласа келесі дәрістерімізде онда тоқтайтын болады. Одан кейін Әхлі кітап, әсіресе соның ішінде Исраил ұрпағы болған яһудилер тақырыбын сөз етеді. Өйткені яһудилер Мәдинада мұсылмандарға көрші тұрған болатын. Сондықтан сүре олардың айла қулықтарына, жаман қасиеттеріне қатысты болған арсыздық, сатқындық, сөзде тұрмау, сертін бұзу тәрізді жаман мінездерінен сақ болуды мұсылмандарға ескертеді. Осы сүренің үштен бірінен көбі яһудилер жайында оқиғаларға қатысты дейді Бақара сүресі. Оларға қатысты болған бөлім: «Ей Исраил ұрпақтары, сендерге берген нығметтерімді еске алыңдар» деп басылатын аятпен бастап, бір кездері Раббы Ибраһимді бірнеше сөздермен сынап,
ол да оларды толықтай орындаған еді деген аятқа дейін жалғасатындығын айтады. Мінекі осында қысқаша бұл сүреде осы бағыттарда иншалла баяндалатын болады. Ал енді сүренің есіміне келетін болсақ, Бақара деген сөзді білесіздер ме, қандай мағына береді? Сыйыр деген мағына береді. Машалла, дұрыс, тамаша, дұрыс айтып отырсыз. Мен енді қысқаша бүкіл барлық біздің бүгінгі дәріске қатысушылар есту үшін Сабуни бұл жөнінде не айтып кетті? Ғалым Сабуни, соны сіздерге айтып берейін. Сүренің есімі. Хазірет Муса заманында болған ғажайып мұғжизаны еске түсіру үшін осы қасиетті сүре Бақара деп ат берілген дейді. Оқиға былайша өрбіген. Исраил ұрпақтары арасында бір адам өлтіріліп, бірақ қанша іздесе де қылмыскер табылмайды. Қылмыскерді табады деген үмітпен адамдар Хазіреті Мусаға келеді. Сонда Алла Тағала Муса пайғамбарға олардың бір сиыр сойып, сол сиырдың бір бөлік еті мен әлгі өлтірілген кісіні ұруға әмір етеді. Түсініп жатсыздар ғой? Сиыр сойып, сиырдың еті мен өлген кісіні ұруды әмір етеді. Осылайша Алланың қалауымен өлтірілген адам тіріліп, өзін өлтірген кім екенін айтып береді. Бұл оқиға да өлген соң адамдардың қайта тірілгеніне қатысты Алла Тағаланың құдіретін көрсететін бір дәлел болатын еді дейді. Яғни адам балдар көбіне сенбейді ғой. Жаңағы кейбірі өлгеннен кейін қайта тіріле ме деген сияқты неше түрлі ойлар ойлайды. Сол кезде бұл мұғжизаны Алла субханаһу тағала көрсетіп жатыр. Сонымен қоса адам баласының өлгеннен кейін қайта тірілетіндігіне ғибрат ретінде бұл көріністі көрсетті деп тұр. Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл сүрені Бақара деп аталған екен. Сиыр деп аталып кеткен. Көрдіңіздер, сиырды сойып, етімен жаңа өлген кісіні ұрсаң, сонда кім оны өлтірген білетін боласыңдар дейді. Сонда өлген кісі өзі жан бітіп, кімнің өлтіргенін айтады екен. Осыдан бұл сүре Бақара деп аталған екен. Енді сіздер кез келген адам сұраса, бұл сүренің Бақара деген не үшін аталды десеңіздер, Саффат Тафазер кітабының дәрісінде біз қатыстық. Ол кітапта бұл сүренің атауы осылай аталған, оның аталу себебі Муса алейхиссаламның заманында осындай уақиғаға байланысты екен деп айта аласыздар. Бір білім болды ма бізде? Бір нәрсені білдігенде білмеген адам білді, білгендер біледі. Ары қарай кетейік енді, біз осы сүренің тафсиріне түсейік. Мына жақта көптеген сөздің түсініктемелері бар, енді бұл көп уақытымызды алады. Біз негізі қызықты, бізге қажетті деген жерлерін көбірек соған уақыт бөлейік, өйткені бұл сүре өте үлкен сүре. Бұл көп дәрістерді қамтитын сүре. Сондықтан иншалла тез-тез өтуге тырысамыз енді. Бұл сүре жалпы тақуалардың сипаттарын баяндаумен басталады. Қараңызшы, тақуа. Тақуа деген кім екенін білесіздер ме? Тақуа деген не ол? Алланың алдындағы қадірлі адам, ең қадірлі адам кім? Тақуа адам. Тақуа деген нағыз Аллаға берілген, Алладан қорқатын. Енді жалпы сіздердің айтқандарыңыз бәрі дұрыс. Соның бәрін қосып, осындай сөздердің бәрін жинаған кезде бір сөзбен тақуа деп айтса, соның барлық ішіне кіреді соның. Дұрыс па? Иманды адам, тақуа адам, Құдайға берілген адам, жаңағы осының барлығын қоссақ, ол тақуа деген мағына шығады. Өткенде біз Фатиха сүресінде де айтып кеттік қой, хамд деген мағынаны, раб деген мағыналарды естеріңізде ме? Өткен сабақта болғандарыңыз. Бұл бір сүре сөз болғанменен көп сөздің мағынасын ішіне қамтиды. Тақуа да солай. Тақуа Құдайға берілген адамды айтады. Алланы жақсы көрген адам, Алла оны жақсы көрген адам ол тақуа адам. Көрдіңіз бе? Енді бұл жер бұл сүрені айтып жатыр. Бұл сүре тақуалардың сипаттарын баяндаумен басталады деп тұр. Ал енді олар кім екенін көрейік енді. Ол сипаттар қандай сипаттар екен? Бірінші бұл сүре әрине Ауз биллахи мина шайтанир раджим алиф лам мим деп басталады. Дұрыс па? Бақара сүресін көбіңіз білесіздер. Қараңыз, осы бірақ сүренің осы хуруф муқаттаа деп аталатын дараланған әріптермен басталуы Құранның сырт айналғандардың назарларын өзіне аударады дейді.
Көрдіңіз ба? Осы аяттар оқыған кезде адамдар таң қалып тыңдайды ғой. Не деп жатыр деп өзіне назарын аударады дейді. Өйткені алғаш естігенде өз араларында бұрын әдет етпеген аяттар құлақтарына ерсі естіліп, аяттарға қарай олардың назарын аударуда дейді. Яғни қысқаша айтқан кезде бұл аяттардың мағынасын бір Алла біледі. Мұрадуху Алла алам, бұл әріптердің мағынасын бір Алла біледі. Бұл әріптер айтылды, бұл Құранның аятта, аяты, бірақ мағынасы айтылмайды, бұның мағынасын бір Алла біледі деп тәпсіршілер өтіп кетеді. Сабуни өзінің негі кітабында бұл аят, жаңағыдай аят әріптермен басталудағы себебі адамдардың өзіне қарату мағынасында деп айтты. Енді қараңыз, бұл әріптер жөнінде тағы да ғалымдар айтады. Ғұлама ибн Кәсір былай дейді. Сүре басталарында осы әріптердің келуі Құранның мұғжизалығын ашықтап, адамдар өз сөздерімен қанша жазса да, олар Құран секілді ұқсасын жазуда қауқарсыз әрі әлсіз екендігін көрсету мақсат етілген дейді. Көрдіңіз бе? Адамдардың Құран сияқты аяттар, Құран сияқты сөздердің жазалмайтындығын бұл әріптер арқылы Алла Тағала өз құдіретін көрсетіп жатыр дейді. Ибн Кәсір осылай деп айтқан екен. Замақшари бұл көзқарасты Кәшшаф атты тәфсірінде қуаттап жазған дейді. Осы көзқарасты. Сонда айтады, Ибн Кәсір сөзін әрі қарай жалғап, сондықтан осы әріптермен бастаған әр сүреде сөзсіз Құранның жеңісі, мұғжизасы және ұлылығы айтылады дейді. Қараңызшы. Мысалы, Алиф Лам Мим, Алиф Лам Мим Сад деп осындай аятта әріптермен басталатын сүрелердің барлығы Алланың құдіретін ұлықтауын көрсетеді дейді. Қараңыз, бұл әріптерді тәпсірлеген Сабуни де осылай айтты, Ибн Кәсір айтты, Замақшари деген ғалым Кәшшаф атты тәпсір кітабында осы сөзді қуаттады дейді. Сіздер енді білдіңіздер, осы жерде ме дәріс болып жатыр, сабақ болып жатыр. Алиф Лам Мим деген сөздің мағыналарын біз түсіндік. Сабуни айтты, Ибн Кәсір айтты, Замақшари айтты. Осы үш ғалымның бұл аяттарға қатысты түсініктемесін қысқаша сізбен біз қазір естідік. Яғни Алла субханалла өзінің құдіретін көрсету үшін осы аяттармен бастады бұл сүрені. Кез келген жерде сіздер мұны айта аласыздар. Келесі аят, екінші аятқа өтетін болсақ, Алла субханалла қасиетті Құранда айтады: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Анау кітап, онда ешбір күмән жоқ. Уа Мұхаммед, саған түсірілген осы Құран ғажайып бір кітап болған сонша, оған ешқандай кітап тең келе алмайды. Соған құлақ салып тыңдап, ойлаған адам оның Алланың құзырынан келгеніне ешқандай күмәні болмайды. Ол тақуаларға тура жол бастаушы. Көрдіңіз бе, тақуалардың сипаттарынан басталады деді ғой алғашқы аяттар. Анау кітап деп тұр, яғни қасиетті Құранда айтып тұр. Ла райба фи, бұл кітапта ешқандай шәк шүбха, күмән жоқ дейді. Бұл Алланың сөзі. Бұл кітапта күмән жоқ. Күмәндану күнә, бұл Алланың сөзі. Ла ройба фи. Ешқандай күмән, шәк, шүбха жоқ, бұл Алланың ақиқат сөзі. Куда лил муттақин, ол тақвалыққа тура жол бастаушы дейді. Көрдіңіз бе? Тақваларға, ол тақваларға тура жол бастаушы. Тақвалар жаңа айтты, қазағыда сипаттарына біз тоқтаймыз. Кімдер ол тақвалар? Тақваларға тура тақвалар Құран арқылы иншалла сол тақуалыққа жетеді. Соны біз қазір төмендегі аяттарда иншалла оқитын боламыз. Ибн Аббас тақуаларды, қараңыз, тақуаларды шіріктен сақтанып. Шіріктен сақтанып деген не? Аллаға серік қосудан сақтанып, Алланы жалғыз деп сену, Аллаға серік қоспау. Ибн Аббас айтып отыр. Осы аятқа Ибн Аббас тақваларды шіріктен сақтанып Аллаға бағынған адамдар деп түсіндіреді. Қараңызшы, келесі жыл тақвалар кім десеңіздер, сұрақ қойса,
Ибн Аббас тақвалар жөнінде былай деген: Аллаға серік қоспай, Аллаға бағынған адамдар деген деп айтсаңыз, сіздің айтқан сөзіңіз не болады? Салмақты болады. Өйткені сіз өз ойыңызды айтып тұрған жоқсыз. Сіз Ибн Аббастың айтқан сөзін жеткізіп тұрсыз. Біздің ата-бабаларымыз кезінде Ишан, Ишан айтты деп сөйлеген. Дұрыс па? Ишан пәленше, Ишан айтты деген. Неге білесіздер ме олай айтқан? Өйткені ол кездегі адамдар сондай тақва болған, Құдайдан соншалықты қорыққан, шариғатты өзінен айтуға қорыққан. Адасып қалам ба деп. Сонда ғалымдарды сілтеме, ғалымдарға сілтеме жасап, пәленше деген ғалым айтты деп сөйлеген. Сізбен біз тақваларды айтатын болсақ, Ибн Аббастың сөзімен Алла өксіге разы болсын, Аллаға серік қоспаған, серіктен сақтаған, Аллаға бағынған адам ол тақва деген Ибн Аббас деп айтсаңыз, иншалла түзу болады. Ал қай кітаптан оқыдыңыз десеңіз, Сафатта Фазирді оқыдық. Фатиха, Бақара сүресінің тафсирінде ол кісі осылай деп айтқан дейсіз, иншалла. Хасан Басри болса тақваларды қараңыз. Хасан Басри ғалым, тақваларды олар өздеріне харам етілгендерден сақтанып, парыз етілгендерді орындаушылар деп түсіндірген дейді. Көрдіңіз бе, Хасан Басри харамнан тыйылған, парызға бойсынған адамдар деп түсіндірген тақваларды. Келесі аятта Алла Тағала айтады: «Әлләзіна юминуна бил ғайби ва йуқимуна ас-салата ва мимма разақнахум юнфиқун». Міне солар ғайыпқа сенеді. Хәм намаздарын толық орындайды. Ғайыпқа сенеді, олар көрмеген. Қараңыз, ғайыпқа сенеді дегенде, құрметті мұсылмандар, «Әлләзіна юминуна бил ғайб». Тақвалар кімдер? Қараңыз, тақвалар. Олар Алланы көрмей, сезбей, ұстап білмей, басқа білмей, олар Аллаға сенеді. Шынды да адамның жүрегі Алланы табады, Алланы сезеді, сенеді. Алла Тағала сондай жүрекке сондай махаббат береді өзін танытуға. Дұрыс па? Ол мұсылмандар сезеді оны. Сондықтан бұл жерде Алла Субханаһу Тағаланың кітабында «Әлләзіна юминуна бил ғайб», олар сондай адамдар, кім тақвалар, Алланы білмей, көрмей тұрып, Аллаға сенгендер. Көрдіңіз бе? Ғайыптан сенеді. Ғайып пердесі қашан ашылады? Біздер ғайып пердесі болады, бізде бұл өмір сынақ өмір, сынақ өмір бітеді, Әзірайіл періште кіреді, ғайып көтеріледі. Сол кезге дейін тәуба қабыл болады, дейді ғалымдар айтып. Сол кезге дейін жылап Құдайдан сұрасаңыз, Алла сізді кешіреді. Ал ғайып көтерілген кезде енді кеш болады. Қараңыз, сонда Алла Субханаһу дейді: «Әлләзіна юминуна бил ғайб», ғайыптан сенгендер дейді. Хәм намаздарын толық орындайтындар дейді. Намаздың шарттарын, рүкүндерін, әдептіліктерін кәміл әрі ең толық түрінде орындап намаздарын оқиды. Ибн Аббас былай дейді: «Намазды толық орындау деген руку, сәжделер және тілауат пен терең тағзымды толық жасау деген сөз». Бұл сөздер бізге өте қажетті. Неге білесіздер ме? Өйткені кезінде құранииттер деген жамағат шықты. Адамдар, сүннетті мойындамай, Құранда анау жазылмаған, мынау жазылмаған деді. Алла Субхана тағала намазды орындаушылар деді. Құранда айтып жатыр: «Әлләзіна юминуна бил ғайб ва йуқимуна ас-салата». Намаз орындаушылар. Енді намаз қалай орындалады? Ол жерде айтылып тұрған жоқ бұл аятта. Бұл аятта Ибн Аббас тафсирінде не деп жатыр? Олар руку, сәжде, намазды толық орындағандар деп жатыр. Кімдер олар? Тақвалар. Көрдіңіз бе? Тақвалардың сипаттары бұл. Сондай-ақ біздің оларға рызық етіп бергендерімізді жұмсайды. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Сондай-ақ біздің оларға рызық етіп бергендерімізден жұмсайды. Өздеріне берген мал-мүліктерден жақсылық пен ізгілік жолында жұмсап,
садақа береді. Аяттың бұл мағынасы зекет, садақа және одан басқаға жұмсаған нәрселерді қамтиды. Қараңыз, жоғарыда аятта не дейді? Біздің бергенімізден олар нафақа береді дейді. Нафақа деген не десеңіз, не тафсирде айтып жатыр. Садақа, зекет осыларды айтып жатыр. Ибн Жарир осы түсіндірмені таңдаған. Ибн Аббастан жеткен бір деректе аяттағы жұмсайды деген сөзден мақсат мал пұлдарының зекетін беру деген мағынада екендігі айтылады. Ибн Касир былай дейді. Алла Тағала көбінесе намаз бен мал мүліктерді жұмсауды бірге айтады. Өйткені намаз Алланың ақысы, әрбір пенде Алланы жалғыз деп тануға, құрмет пен мадақтауға міндетті. Ал дүние жұмсау болса, құлдың ақысы. Мұқтаж жандарға, кедейлерге берілетін міндетті мал пұл. Міндетті мал пұлға зекет жатап деген екен. Алланың ақысы және адамның ақысы айтылып жатыр. Көріп жатырсыздар ғой, намаз оқу және Алланың берген ырысқынан адамдарға көмектесу. Кім намаз оқыса, ғайыптан Аллаға сенсе намаз оқыса, адамдарға көмектессе, бұл тақвалардың сипаты екен. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Келесі сипаттар кетіп жатыр енді. Һәм олар саған түсірілгенге және сенен бұрынғы түсірілгендерге де толық сенеді. Біз мұсылмандардың ерекшелігіміз, біз адам атадан бастап, алейхиссалам, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям бүкіл пайғамбарларға иман етеміз. Бүкіл кітаптарға иман етеміз. Қараңыз, соңғы Алла біздің сипаттарымыз. Кім осыған сенеді? Бұл тақвалардың сипаттары. Алла Тағала һәм олар саған түсірілгенге және сенен бұрынғы түсірілгендерге толық сенеді дейді. Біздің мұсылманның ерекшелігі осыда. Біз Мұса пайғамбарды сыйлаймыз, Иса пайғамбарды сыйлаймыз, Сүлеймен, Дауд, Ибрахим, бүкіл пайғамбарларды біз Алланың пайғамбарлары деп оларды жақсы көреміз. Оларға иман еткенбіз. Оларға дұға етеміз. Пайғамбарларға, пайғамбарымызға салауат айтамыз. Дұрыс па? Осы біздің мұсылманның ерекшелігі осыда. Бүкіл пайғамбарды бірдей, ешқайсының бірінен артық кем демей, бүкіл Алланың пайғамбары деп сыйлаймыз, жақсы көреміз, оларға біз иман еткенбіз. Бұл тақвалардың сипаты, көрдіңіз ғой. Келесі аятта Алла субханаһу ва тағала айтады: "Улайка аля худан мин раббихим ва улайка хумул муфлихун". Міне, олар Раббыларынан келген тура жол үстінде. Сондай-ақ шынайы табысқа жеткендер де міне осылар дейді. Осы жоғарыдағы сипат кімнің бойында бар? Міне, олар Раббыларынан келген тура жол үстінде дейді. Егер кімді-кім осы жоғарыдағы сипаттар бойында болса, ол тура жолда дейді Алла Тағала. Бұл Алланың сөзі. Алланың сөзі өзгермейді. Кім жоғарыда айтылған сипат бойында табылса, иншалла ол тура жолдың үстінде екен. Сондай-ақ шынайы табысқа жететіндер де міне осылар дейді. Шынайы табысқа жететіндер де осы адамдар деп Алла субханаһу ва тағала жоғарыдағы сипатталған сипаттар адамның бойында табылатын болса, олардың табысқа жететіндігін Алла Тағала қасиетті Құранда айтты. Ал енді құрметті момындар, бүгін біз осы 5 аятпен тоқтайық. Келесі аятта біз кафирлер, мұнафиқтер, мұсылмандар жөніндегі айтылатын аяттарды иншалла оқитын боламыз. Бақара сүресінің келесі бетінде иншалла. Бүгінгі сабақтан түсінікті болды ма бүгінгі сабақ баршаңызға? 5 аятты біз бүгін тафсирлеп өттік. Иншалла Бақара сүресіндегі бұл да Алланың берген нығметі. Иншалла біз енді есімізде қалғанша, бұл есімізде өткен кезінде біз тафсир оқыған кезде, осы Құран тафсирін оқыған кезде керемет жүрегіміз қуанатын. Осы сүреде ертең келеді сабақтарда Алла субханаһу ва тағала, Алла субханаһу ва тағала айтады: "Ва жаъалнал арза фираша вас самаа бинаа ва анзала минас самаи маа". Алла субханаһу ва тағала, біз сіздерге жерді көрпеше қылып бердік, аспанды сіздерге қорған еттік, аспаннан су түсірдік, судан жерге түсіріп, жерден сіздерге рызық бердік. Кәнеки енді сендер тақуа болсаңдар дейді. Мынау жер адамның астына
төсеп қойған көрпеше деп атырды Алла тағала Құранда. Жер жұмсақ қой негізі. Өзі жұмсақ. Аспан қорған. Аспанды біздерсе қорған еді. Енді ол кезде біреу біліп, біреу білмеген шығар. Қазір енді ғылым дамыған кезде біліп жатырмыз, иә. Аспаннан неше түрлі қауіптер бар негізі. Тастар көп қой неше, метеорит дейді, басқа дейді. Ол құдай сақтасын түссе талай жерді қиратып кетеді. Бірақ сол аспан бізге әуелі Алла қорған болып тұр. Және жаңбыр бердік дейді, жаңбырдан рызық бердік дейді. Жаңбыр болмаса астық болмай қалады, бәріміз білеміз. Осының барлығын осы аяттарда Алла субханаху тағала айтып береді. Иншалла осыларға біз келесі сабақтарымызда тоқтайтын боламыз. Алла баршамызға жар болсын. Иншалла алған білімімізге береке берсін. Амал етуді Алла насип етсін. Оқыған, тыңдаған баршамызға Алла осы алған білімімізден береке нәсіп етсін. Амин. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين